жаңалықтар. Солтүстік Қазақстан облысындағы 66-37 әскери бөлімінде борышын өтеп жүрген жауынгер қайтыс болды. Тамыздың 2-сі күні қызуы көтерілгеніне шағымданған сарбазға өкпесі қабынған деген диагноз қойып, медициналық бөлімшеде емдеген. Бірақ оны комаға түскесін ғана аудандық ауруханаға жеткізген. Емдеу мекемесінде іріңді менингитке шалдыққан анықталған. Өкінішке орай, борышын өтеп жүргеніне 6 ай ғана болған жауынгерді өлімнен арашалап алу мүмкін болмады. Батыс қазақстандық бозбаланың денесін туыстары туған жеріне алып кетті. Оның жанында болған тағы 4 сарбазға екпе жұмыстары жүргізіліп, әскери бөлімге қайтарылды. Түнгі сағат 2-лер шамасында облыстық ауруханаға жеткізілді, бірақ есін жимастан 12 тамыз күні қайтыс болды. Диагноз менингит. Онымен қатынаста болғандардың барлығына тексеру жұмыстары жүргізілді. Инфекция жұқтырған тағы 4 адам анықталды. Олар емделіп, қазір әскери бөлімшеде борыштарын өтеп жүр.